Шығыс Қазақстан облысында көмірдің бағасын алыпсатарлар қымбаттатып отыр. Сондықтан отынның осы түрін сататын орындар түгел тексеріледі. Мәселен, Өскемен қаласында бір тонна көмір 8800 теңге болса, алыс аудандарда 18 бен 20 мың теңгеге дейін шарықтап кеткен. Қолдан жасалған қымбатшылықтың жай жапсарын аймақтағы бәсекелестікті қорғау департаменті анықтауға кірісті. Өскеменнен 15 шақырым жердегі Бабуровка ауылында бір тонна көмірдің құны қазір 18 мың теңге. Бұл жекелеген тасымалдаушылардың облыс орталығына жеткізіп берудегі бағасы. 8900, по-моему, уголь. Көмірдің тоннасы 8900 теңге. Ал жеткізіп бергеніне мен маусым айында 12 мың теңге төледім. Кеше көршім тек тасымалға ғана 20 мың теңге төледі. Өткен жылы қыстай көмірге талас болған. Сондықтан биыл ерте алуға тырыстық. Шығыс Қазақстан облысына жалпы бір қыста 3 миллион тонна көмір жағады. Өткен жылы қара күзден басталған көмір тапшылығы көктемнің соңына дейін жалғасқан. Сондықтан биыл аймақтағы атқарушы билік ерте қимылдады. Бүгінге дейін жылыту орталықтары мен коммуналдық мекемелер қоймаларына 50 мың тонна көмір түсіріп үлгерді. Ал Қаражыра кен орнында жылдық көмір өндіру қуатын 1 миллион тоннаға дейін есірген. Ол жерден тоннасы 4400 теңгеден сатылады. Алайда алыс аудандарға жеткенше қымбаттап кетеді. Бағаның көтерілуін неден қаралатынын сараптап қараймыз. Ол тұрақты деңгейде дәлелденетін болса, оны біз қараймыз. Ал енді дәлелденбейтін баға деңгейде пайда табу үшін істейтін болса, оны біз өзіміз шара қолданамыз, ол іске асатын болады. Көмірді кеніштен сатылған құнынан бастап ең соңғы тұтынушыға жеткізілгенге дейінгі бағасына өңірдегі монополияға қарсы департамент мамандары да мониторинг жүргізбек. Біздің департамент қала аудан әкімдіктеріне жазбаша хат жіберді. Көмір бағасы мен тасымал құнының нақты бағасы қанша екенін білу үшін тасымалдаушылардың қандай негізге сүйеніп отырғанын көреміз. Облыстағы табиғи монополияларды реттеу департамент тасымал құнын қымбаттатып отырған аудандарды бақылауға алмақ. Ал жергілікті атқарушы билік өкілдері көмірді көптеп сататын кәсіпкерлермен бірігіп әрекет етпек. Оған қоса Өскеменге күніне қазір 20 вагон жеткізілсе, енді 40 вагонға дейін көбейтуді көздеп отыр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Аслан Төлепов, хабар 24.